Өзге дақпарат ақтауда ерекше балаларға мультфильм көрсетілді. Мультипликациялық фильм балаларға арнайы өңделген. Көрсетілім кезінде дауысы баяу шығып, жарық жартылай сөндірілді. Сондай-ақ кино көрсетілім кезінде кинотеатр есігі әрдайым ашық тұрды. Бірден бір ерекшелік те осында. Мультфильмді тамашалауға 40 бала ата-аналармен келді. Бүгінде елімізде осындай дертке шалдыққан балалардың қоғамға бейімделу шаралары кешенді түрде жүргізіліп жатыр. Оларға барлық жағдай жасалуда дейді ұйымдастырушылар. Имеют особенность, то есть они проявляют... Қаламызда алғаш рет аутизм дертіне шалдыққан балаларға мультфильм көрсетілді. Жоба Астана, Алматы қалаларында басталған болатын. Бізде мұны қолға алдық. Енді болашақта балалардың көңілін көтеру үшін жиі ұйымдастырамыз деген ойдамыз.